Қайырлы кеш, қадірменді телевизор көрермендері. Біз бүгін сіздердің назарларыңызға халық пен салық атты хабарымызды ұсынамыз. Өздеріңіз білесіздер, осы аптаның бейсенбісі күні, яғни 31-ші желтоқсан күні, біздің елімізде тауарларға ілеспе жүк құжаттар енгізуге байланысты пилоттық жоба басталады. Осы пилоттық жоба жайлы толығырақ мағлұмат беру үшін біз бүгін студиямызға арнайы Алматы облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басшысының орынбасары Сауданбеков Айдын Тұрғанбекұлын шақырып отырмыз. Қош келдіңіз біздің студиямызға, Айдын Тұрғанбекұлы. Енді біз бірінші хабарымызды бастамас тұрын, біздің осы пилоттық жоба жайлы дайындаған сюжетіміз бар болатын. Соны көрермендеріміздің назарына тағы да бір рет ұсынайық. Содан ары қарай хабарымызды жалғастырайық. Бұл тауарға ілеспе құжат. Ол қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің электрондық шот фактуралар ақпараттық жүйесінде электрондық нысанда рәсімделеді. Ал оның тәртіпті рәсімдеу және сақтау жөніндегі нормалары салық кодексінің 176-ші бабында айқындалған. Жаңа жұмыс жүйесіне сәйкес оны Қазақстанның еуразиялық экономикалық одақ елдері менен мемлекеттік шекарасын кесіп өткенге дейін рәсімдеу қажет. Тауарларға арналған ілеспе жүк құжаттарды енгізу тауарлардың бөлшек саудаға дейінгі барлық қозғалысын, яғни қоймадан тұтынушыға жеткізгенге дейінгі аралықты қадағалауға мүмкіндік бермек. Жаңа енгізілім заңсыз қолма-қол ақшаны қолма-қол ақшаға айналдыру көлемін азайтуға көмектесетін тауарларды қадағалау ұлттық жүйесін құру кезеңдерінің бірі болады. Комитетте мұндай құжаттардың болуы автомобиль өткізу пункттерінде тауарға ілеспе құжаттарды сканерлеу қажеттілігін болдырмайды. Бұл еуразиялық экономикалық одақ елдері мен мемлекеттік шекардан өту процесін жеделдетеді. Пилоттық жоба 2021 жылғы 1 наурыздан бастап тауарларға арналған ілеспе жүк құжаттарды міндетті түрде енгізуге дейін біртіндеп көшу үшін жүзеге асырылады. Және салық төлеушілердің электрондық құжаттармен жұмыс істеуге бейімделуіне және өздерінің есепке алу жүйелерін сатып алушыларменен, жеткізушілерменен өзара іс-қимыл орнатуын арналған. Бұл жобаны іске асыруға дайындық барысында, яғни 2 ай бойы ешқандай әкімшілік жауапкершілік шаралары қолданылмайды. Жалпы бұл пилоттық жобаның қажеттілігі неде деп ойлайсыз? Бұл кімге тиімді? Халыққа ма, жоқ әлде саласында істеп жүрген сіздерге ма мысалы? Бұл жаңағы қандай қажеттіліктен туып отыр бұл? Тауарларға арналған ілеспе жүк құжат дегеніміз жалпы мағынасы не? Ол тауарларды сатқан кезде немесе сатып алғанда және тасымалдағанда шот фактураларға қосымша жазылатын бухгалтерлік құжат болып табылады. Бұл құжаттар бұрын қағаз жүзінде толтырылса, бұрын накладной деген болады, иә? Иә, накладной. Кәдімгі бухгалтерлік құжат. Қарапайым тілмен айтқанда. Иә, бухгалтерлік құжат тауарлардың қозғалысына қандай көлікпен жеткізіледі, қай адрестен қандай адреске жеткізіледі, сатушы кім, сатып алушы кім, сол жазылатын бухгалтерлік құжат. Бұрын қағаз жүзінде рәсімделсе, қазір электронды түрде біздің жаңағы Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі кірістер комитетінің электрондық шот фактура деген ақпараттық жүйесі бар. Сол ақпараттық жүйеде жаңағы жүк құжаттар рәсімделеді. Былтырғы жылдың жалпы 2018 жылдың басынан бастап осы ілеспе жүк құжаттар жайлы әңгіме болған жоқ. Ол кезде электрондық шот фактура деген мағына пайда болды. Бүгінгі күнде барлық салық төлеушілер санаттар, атап айтқанда қосымша құн салығын төлеушілер және басқа да жаңағы бухгалтерлік есеп жүргізетін мекемелердің бәрі шот фактураларын электронды түрде жазады. Бірінші, біз жаңағы шот фактураларды электрондық жаңағы режимге көшкіздік. Енді бүгінгі күнде жаңағы қажеттілік осы ілеспе жүк құжаттарын электронды түрде рәсімдеу қажет болып отыр. Осы тауарларды мысалы жеке тұлғаға сатып жатқан мысалы кез келген сатушы мен мысалы тұтынушымын барып жаңағы тауар кез келген тауарға ол ілеспе құжат қажет емес қой. Енді сол кезде барған кезде маған мысалы сатушы
төлқұжат, осындай леспе құжатты дайындау қажет па? Мысалы, ол мысалы кез келген мысалы магазиндерде, шағын дүкендерде мысалы сатылады. Ол әрине мынау алкогольдік өнімдер, сонымен бірге мысалы басқа да акциздік мысалы тауарлар ғой, өнімдер. Соған қажет пе мысалы жеке тұлғаға сатқан кезде? Соңғы тұтынушыға, яғни жеке тұлғаларға, атап айтқанда бөлшек сауда мен айналысатын жеке кәсіпкерлер жаңағы леспе жүк құжатты рәсімдеуге міндетті емес. Атап айтқанда бір ғана талап бар, егер тұтынушы, сатып алушы, немесе сіз бен біз, егер сатушыдан жаңағы қажет десе, дүкеннің немесе жаңағы магазиннің иесіне маған жүк құжат беріңіз, маған қажет. Ол себебі өзінің жаңа командировкаға сәйкес нелерін шығындарын өтеу кейбіреулер құжат талап етеді. Егер тұтынушының талабы болған жағдайда ғана беріледі, ал заңмен міндеттемейді ондай кәсіпкерлерді. Заң жүзінде міндеттемейді. Бірақ ол кәсіпкерлер сатып алғанына растау керек. Сатқанына ешқандай құжат жазып бермейді. Бұл көбінесе мынау оптовый дейді ғой, мысалы тауарлар сатып алатын бөлшек тауарлар емес, мысалы көптен, мысалы алып сатарлар көбінесе бір нүктеден алып, екінші мысалы көн қоймалардан алып жеке кәсіпкерге өткізу үшін сондай кездерде қажет болады, иә? Бұл леспе жүк құжаттар негізі тауардың импортталатын уақытынан бастап, немесе өндірушіден бастап жеке жаңағы тұтынушыға дейін аралықтағы сататын барлық кәсіпкерлер оны қолданады. Тек қана ең соңғы жеке тұтынушыға сататын кәсіпкер ғана жазбайды, қалғанның бәрі жазады. Ол сонда біз жаңағы тауардың импортталған күннен бастап, импортталғаннан немесе өндірілген кезінен бастап жеке тұтынушыға дейін қалай жеткен, қандай бағамен жеткеннің бәрін біз бақылап отырамыз, көре аламыз. Ал жақсы, сіз бір жаңа сөзіңізді айттыңыз, импортқа, мынау шетелге, экспортқа шығарылатын тауарлар, немесе сырттан келетін тауарлар, оларға да қажет қой, иә? Иә, біз жаңағы импорттың екі бағыты бар, біреуі өзіміздің евроодақ, жаңағы Ресейден, Қырғызстаннан, жаңағы Белоруссия, Армениядан кірген, немесе сол елдерге экспортталатын тауарлар бойынша, жаңағы жүк көлігі біздің шекараны өткенге дейін рәсімдеу керек қажет. Немесе алып тауарларды импорттаған кезде жүк көлігі біздің шекараға кіргенге дейін рәсімдеу керек. Ал үшінші елдерден, яғни Еуроодақтан басқа елдерден импорттық және экспорттық операциямен айналысатын салық төлеушілер, олар жаңа кедендік тазалау, кедендік рәсімдеу өткізгеннен кейін жаңағы тауардың қозғалысы басталғанға дейін рәсімдеу қажет болады. Ал енді нақтырақ айтыңызшы, біздің мынау қазір хабарды көріп отырған мысалы кәсіпкерлер, кейбір білмей жатқан бұл пилоттық жоба жайлы хабардар емес көрермендерімізге түсінікті болу үшін бұл жоба қандай? Жаңағы леспе құжат деп отырмыз ғой, осы леспе құжаттар қандай өнімдерге, қандай тауарларға керек болады, рәсімделу керек? Мен оны нақтырап айтсаңыз. Да, айтып кетейін, және қандай тауарлардың категориясы, немесе қандай салық төлеушілер, қандай уақыттан бастап осы пилоттық жоба іске асырылатын уақытын. Енді жаңағы акцизделетін өнімдер деп айттым, жаңағы бағдарламада интервью берген кезде де айтқам, жаңағы арақ шарап өнімдер, темекі өнімдер, мұнай өнімдерін сатушылар. Тек осы тауарларға ғана өнімдерге? Жоқ, мен қазір бастап атырмын. Осы өнімді сатушылар, экспортпен айналысатын, импортпен айналысатын салық төлеушілердің барлығы осы ағымдағы жылдың осы бейсенбіден бастап жаңағы 1 наурызға дейін 2 ай аралығында пилоттық жобаны іске асырылады. Бұл тәжірибе сияқты. Өзінің электрондық кілтті алып, жаңағы нелерден халыққа қызмет көрсету орталығынан электрондық кілтті алады, немесе өздерінің бұрын алынған электрондық кілтін пайдалана алады. Сол электрондық кілт арқылы электрондық шот фактуралардың ақпараттық жүйесіне кіреді. Сол жерден жаңағы электрондық шот
фактура ақпараттық жүйесін пайдалану туралы келісімге электрондық цифрлық қолтаңбасын көмегімен қол қояды. Содан бастап, сол уақыттан бастап жаңағы леспе жүк құжаттарға жаңағы құралады. Достук болады, былай айтқанда. Болады. Электрондық шот фактура ақпараттық жүйесінде жаңағы тіркеу жұмыстары ешқандай ақшалай шығынды қажет етпейді. Бәрі тегін жүргізіледі. Бәрі тегін жүргізіледі. Жаңа мен айттым, оксиделетін өнімдер, экспорт, импортпен айналысатын салық төлеушілер осы ағымдағы жылдың 31 желтоқсанынан пилоттық жоба 1 наурызға дейін, значит, атап айтқанда 1 наурыздан бастап олар міндетті болады. Виртуалдық қойма арқылы электрондық шот фактура жазатын салық төлеушілер бар. Олар қарапайым тілмен айтқанда жаңағы автокөліктер сатып алу, сатумен айналысатындар, оргтехника, мұздатқыштар, дәрі-дәрмек өнімдерін сататын кәсіпкерлерге осы 31 желтоқсаннан 1 мамырға дейін ол санаттағы. Дүниежүзілік... Мысалы, егер де шетелден көлік сатып алушыларда, оларда осы неге кіреді ғой? Егер тауарды кәсіпкерлік үшін емес, өзінің жеке мақсатында пайдаланатын болса, ол ондай салық төлеушілерге қатысы жоқ. Иә, үшінші санаттағы салық төлеушілер жаңағы дүниежүзілік сауда ұйымының тізіміндегі тауарлар сататындар. Көп тараған түрлері ол ауыл шаруашылығы өнімдері, жеңіл өнеркәсіп өнімдері бар, ет өнімдері, балық өнімдері. Сол жаңағы аталған тауарларды импорттайтын, өзіміздің елімізде өндіретін өндірушілер, жаңағы көтерме саудамен айналысатындар жаңағы өнімдерді. Тағы да айтам, жаңағы ең соңғы сатушы бөлшек саудаға дейінгі 1 ақпаннан бастап 1 шілдеге дейін пилоттық жоба 1 ақпаннан басталады. Жаңа мен айтып өткен салық төлеушілердің категориялары жаңа ауыл шаруашылығы өнімдерін, жеңіл өнеркәсіп, ет, балық өнімдерін сатушылардың пилоттық жобасы 1 ақпаннан басталады. Оларға да жүреді. Бірақ 1 ақпаннан басталады оларда 1 шілдеге дейін. Сонда 1 шілдеден бастап барлық салық төлеушілердің санаттары жаңағы ілеспе жүк құжатқа көшеді. Міндетті болады. Қараша айынан бастап сіздер ақпараттық хабарлама жасалып, ақпараттар беріп жатырсыздар. Мысалы, теледидардан, газеттерден, өздеріңіздің сайттарыңыздан беріп, халықтың көзқарасы қалай? Байқадыңыздар ма? Мысалы, сұрақ жауап ретінде бұл не жоба, бұның қандай тиімділігі бар деген енді сұрақтар болып жатыр ма? Түсініспеушіліктер енді біраз уақыт болды ғой. Сұрақтар болып жатыр. Жаңағы мағлұматтарды, тиісті жаңағы мәліметтерді біз барынша салық төлеушілерге беріп жатырмыз. Жаңағы атамекен палаталарымен бірге жаңағы жиындар өткізіліп жатыр. Енді ол пилоттық жоба уақытында салық төлеушілер тиісті ұсыныстарын жасай алады. Сол енді практикада жүзінде қолданған кезде тәжірибе жүзінде қолданған кезде қандай қиыншылықтармен кездеседі. Соған сәйкес тиісті ұсыныстарын енгізеді. Бізде ұсыныс енгіземіз. Сол ұсыныстарға байланысты жаңағы 1 шілдеге дейін мүмкіндік бар дейсіз. Бұл жоба туралы толық барынша ақпарат берілді деп. Жалпы міне жаңа жыл аяқталуға бірнеше ғана күн қалды ғой. Өздеріңіздің департаменттің ұжым қалай аяқтап жатырсыздар? Жалпы биылғы жылғы салықтың түсімі қалай, қандай деңгейде деген сияқты, қандай өздеріңіздің табыстарыңыз жайлы айтып өтсеңіз? Енді кірістер органдарының жұмыстарының ең басты біздің алға қойылған міндет салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер бар, кеден төлемдері бар. Сол төлемдердің барлығын уақытында және толық деңгейде бюджетке өндіру, мемлекет қазынасына өндіру болып табылады. Биыл біз жылды қорытындылап жатырмыз. Жылдың қорытындысы бойынша жалпы мемлекеттік бюджетке 550 миллиард теңге ақша түсірдік. Алматы облысы. Алматы облысының бойынша. Оның ішінде жаңағы республикалық бюджетке 271 миллиард, жергілікті бюджетке 278 миллиард. Бұл былтырғы жылмен салыстырғанда біз мемлекеттік бюджетке 56 миллиард теңге көп
биыл салық жинадық, көп салық жинадық. Атап айтқанда, биыл жаңа тағы да айттым, 550 миллиард болса, былтырғы жылы 494 миллиард жинағамыз. Сонда 11%-ға былтырғы жылмен салыстырғанда көп салық жинадық. Сонымен қатар, енді мысалы күнделікті, мысалы салықтық және кедендік міндеттемелерін, мысалы дер кезінде өзінің мерзімінде орындамаған, мысалы борышкерлеріміз де бар ғой, жасыратыны жоқ, осы кісілерге орай, мысалы салық уақытында төлемеген борышкерлерменен олардың өндіру, олардан салықты, сонымен бірге олардың ары қарай қалай жұмыс жасап отырсыздар, мысалы тікелей. Қазіргі таңда ең өзекті мәселелердің бірі болып тұрған, ол жаңағы жеке облысымыздағы жеке тұлғаларды. Қарапайым халықтың төлейтін мүлік, көлік және жер салықтары. Бүгін күнге 158.837 жеке тұлғаның 3 миллиард 312 миллионнан 3 миллиардтан жоғары, былай айтқанда, бюджетке әлі төлемеген қарыздары бар. Ол былтырғы жылдың қарыздары. Көлік салығының уақыты соңғы өзгерістер бойынша 1 сәуірге өзгертілді. Яғни биылғы жылдың наурызға дейін болады. Биыл жылдың аяғына дейін болады, 31 желтоқсанға дейін. Енді биылғы жылдың, атап айтқан 20 жылдың салығының төлеу уақыты келесі жылғы 1 сәуірге дейін. Тағы да уақытын созылды заңға. Салық кодексінде өзгерістерге сәйкес. Ал енді 2020 жылға дейінгі уақыт аралығын, яғни 2019 жылды қоса алғанда жаңағы 158 мың жеке тұлғаның облыстың 3 миллиардтан астам бюджетке қарыздары бар. Оның 98.9% ол көлік салықтары. Осы борышкерлермен қалай жұмыс жасап отырсыздар? Өндіру мәселесі қандай деңгейде қазір? Көлік осы 3 миллиард 277 миллион көлік салығын төлемеген жаңағы 120 мыңнан астам салық төлеуші бар қазір борышкер. Ол борышкерлердің бірінші хабарлама жібереміз. Сіз бірінші өзіне хабарлама жібереміз. Қарызсыз төлеуіңіз қажет деп. Ол хабарламаны орындамаған жағдайда біз жаңағы құжаттар жинап, сот орындаушыларына салық сомасын мәжбүрлі түрде өндіру үшін сот орындаушыларына жібереміз. Сот орындаушылары жаңағы барлық шектеу шараларын қояды. Яғни жаңағы жалақы алатын карточкасы болса, оған шектеу қояды. Жалақысын аламайды. Жұмыс орнына хат жіберіледі. Жалақысын ұстау жайлы. Шетелге шыға алмайды. Әртүрлі тіркеу операцияларын орындай алмайды. Немесе мысалы жай соңға барып бір анықтала алмайды. Немесе ешқандай нотариалдық, нотариуске барып, ешқандай бір мәміле жасай алмайды. Сондай. Және қаулы шығарып, жаңағы мүліктерін тәлкілеуге қаулы шығарылады. Ондай да бар ма? Ондай да бар. Ал енді сонымен бірге, мысалы, қазіргі уақытта көбінесе мынау заңсыз тауар айналымында жүрген, айтып жатырмыз ғой, акциздік өнімдер дейміз, мынау арақ, шарап, мұнай өнімдері, сонымен темекі өнімдерін тәркілеу бойынша соны қалай жұмыстар жасалып жатыр, мысалы бар ма одан, мысалы барлық істеп жатқан тиісті шараларға қарамастан, атап айтқан алкоголь өнімдерінің заңсыз айналымы өкінішке орай әлі де жалғасын табуда, тоқтамайды. Атап айтқанда жаңағындай базарларда халық көп шоғырланған аймақтарда жаңағы өздеріңізді білесіздер, пластикалық ыдыста 1 литрлік, 5 литрлікке дейін ыдыстарда жалпы. Оның сапасы да белгісіз. Оның сапасы да белгісіз. Бағасы арзан болғаннан кейін халық жаңағы сұранысқа ие жаңағы заңсыз өнім. Жалпы жаңағы экономикалық қылмыс жаңағы тергеу департаменті бар қызметі. Солармен ішкі істер органдарымен біздің бірлескен меморандумымыз бар. Соған сәйкес біз бірлескен жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күнге жылдың басынан бері 509 мың литр алкоголь өнімдері тәлкіленді, 408 тоннадан артық мұнай өнімдері және 40 960 дана темекі өнімдері заңсыз айналымнан алынып сот органдарына жіберілді. Дер кезінде салығын төлемеген борышкерлерге
азаматтарға рақымшылық жасалып жатыр. Енді өздеріңіз білесіз, биылғы жылы мынау экономикалық жағынан жалпы біздің өте қиын ауыр жыл болып отыр ғой. Осы орайда сіздер мысалы көмек қолын созып отыр екенсіздер. Осы жөнінде айтып өтсеңіз. Енді жаңағы қанша уақытқа созылады мысалы, оның өсім пұлдары қалай болады? Иә, жеке жаңада айтып өттім, жаңағы 158 мың жеке тұлғаның 3 миллиардтан аса қарызы бар деп. Бұл жеке тұлғалар осы саналғанда күндер қалды. Өсім пұлсыз ғой, пенясыз дейміз ғой, таза төленетін. Саналғанда ғана күндер қалды жылдың аяғына дейін, 31 желтоқсанға дейін, осы апта бітеді. Осы аптаның ішінде негізгі салық сомасын төлеген жағдайда өсім пұлы кешірілетін болады. Жалпы бұл бағыт бойынша да тиісті үгіт насихат жұмыстары бізден жүргізіліп жатыр. Соның арқасында 62.300 жеке тұлға өзінің жаңағы негізгі қарыздарын төлеу арқылы 139.7 миллион теңге өсім пұлынан босатылды. Босатылды. Енді бұл үлкен көмек қой. Біріншіден, екіншіден, мысалы, кез келген менің мойнымда 20 мың салық мөлшері тұрса, мысалы, 20 мың теңге дейік. Оның мысалы өсім пұлы мысалы 10 мың, 15 мың болып кетсе, мен таза барып 31-ден 20 мың төлесем, ар жағында 15 мыңым кешіріледі дейді. Бұл өте ыңғайлы, әрі біздің салықшыларға, салық төлеушілерге өте көмек бір жағынан. Мысалы, енді ол 31-не дейін, осайды. Егер одан қалып қалса, келесі жылға қалады, иә? Онда өсім пұл алынбайды ма? Өсім пұл алынбайды, енді ол комитет тиісті заңнамалық актілер мен ары қарай созуы мүмкін, бірақ әлі белгісіз, созылма ма, бұл рақымшылықты созбай ма. Бірақ енді әлі де 4 күн уақытымыз бар, қарыздарды төлеуге бүк барлық халқымыз, бюджетке қарызы бар жеке тұлғаларды уақытында осы жылдың аяғына дейін қарыздарыңызды өтеп, жаңа жылға қарызсыз өтулеріңізді сұраймыз. Жаңа жылды қарсы алыңыздар демейсіз ғой. Айдын Тұрғанбекұлы, біз биылғы 2020 жылдың соңғы аптасында кездесіп отырмыз, сондықтан хабарымыздың соңында мүмкін біздің жетісулықтарға айтар тілегіңіз бар болар. Құрметті жетісулықтар, отандастар, келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Жаңа жылда тек жаңа жетістіктерге жетейік. Тәуелсіз Қазақстанымыздың көк байрағы көкке желбірей берсін. Бейбітшілік болсын елімізде. Ең бастысы мықты денсаулық тілеймін сіздерге. Айдын Тұрғанбекұлы, көп рахмет уақытыңызды бөліп біздің хабарымызға келіп қатысқаныңызға. Сізге де, сіздің ұжымыңызға да табыс тілейміз. Қадірменді көрермендер, біз осымен хабарымызды аяқтаймыз. Келесі аптада кездескенше сау саламатта болыңыздар.